Е, Бақош, е, көмектесейші кел. Аға, қойшы, шамалдан кейін істеймін. Е, Бақош, е, келсейші, көмектесейші. Каз, аға, барам ғой, кішкене істей тұрыңызшы. Аттай, аттай, маған автомат, МК, МК, ай! Не? Шүкір, дым істемейсің өпті. Е, мынадан кейін қалай арайсың сен, е, бірдеңе істейсейші. Істеп жатыр қой. Басым шауып жіберейін ба, ма? Не істеймін, не істеймін? Не істеймін? Е, ұрма, е, кішкентай баланы ұрма, е. Өппе жамайды, нен қалды кішкентай балада? Жүр, Бақош, өзің істе, кешке дейін дым істемей жүресің, сашковать етіп. Істеп пе ана кішкентай балаға, жүр. Папа, е, мен ғой жаңадан бері шаруаның бәрін істеп жатқан, мынау дым істеп жатқан жоқ. Өтірік соға. Все, жақсы, давайте. Кетті ма? Кетті. Бала-шаға кетті. Атасы, әжесі кетті, наконец-то. Екеуміз қалдық, тебіретсем мені. Кім? Ол менің күйеуім. Ей, мен емес па сенің күйеуің? Мен саған бар шындықты айтайын. Осыдан 5 жыл бұрын менің бірінші күйеуім түрмеге түсті. Шыға салысымен мені тауып аламын деп айтты. Ей, түрмеден шықса не болыпты? Оның да екі қолы, екі аяғы бар шығар мен сияқты. Бірінші күйеуің ғой, орталарыңа түспей қояйын, шкафта боламын мен. Е, жаным, мен сені сағындым 5 жыл бойы. Кеш бер. Ёп, пашамайт, мынайда бір еркек бар ма? Жоқ, жан, екеуміз Е, ғана, ешкім еркек жоқ. несі шығып тұр мына? Жоқ, ешкім жоқ. Мынауың кім?